Сәлеметсіңдер ме балалар? Бұл бірінші сынып математика сабағы. Бүгін бізде 94-ші сабақ, теңдеу. Бүгінгі сабақта сен теңдеу шешуді үйренесің. Нөмірі бірінші есеп. Сырым анасымен бірге қонақ күтуге дайындалып жатыр. Сөреден 7 тәрелкені алғанда, онда әлі 2 тәрелке қалды. Сөреде барлығы неше тәрелке болған. Теңдеулерді шешу жолына қара. Теңдеулерде амалдың қандай компоненті белгісіз екенін айт. Оны қалай табуға болатынын түсіндір. Бірінші теңдеуге назар аударайық, балалар. X азайту 7 тең 2 деп тұр. Мұнда балалар X белгісіз сан болып тұр. Ол белгісіз санды табуым үшін 2-ні 7-ге қосамыз. 9. Сонда X-іміз мұнда 9-ға тең. Енді X-тің орнына 9-ды қойып, теңдеуімізді жазамыз. 9 азайту 7 тең 2. 2 тең 2. Келесі екінші теңдеуіміз 9 азайту X тең 2. Мұнда балалар X-іміз белгісіз сан, яғни X-ті табуым үшін 9-дан 2-ні азайтамыз. 9-дан 2-ні азайтатын болсақ 7, X мұнда 7-ге тең. Енді X-тің орнына 7-ні қойып, теңдеуімізді жазамыз. 9 азайту 7 тең 2. 2 тең 2. Келесі үшінші теңдеуіміз 7 қосу X тең 9. Мұнда X-ті табуымыз үшін 9-дан 7-ні азайтамыз. 9-дан 7-ні азайтатын болсақ 2, X-іміз мұнда 2-ге тең. Енді X-тің орнына 2-ні қойып, теңдеуімізді жазамыз. X 7 қосу 2 тең 9. 9 тең 9. Нөмірі екінші есеп. Кез келген 2 теңдеуді шеш. 50 қосу X тең 70. Мұнда балалар X-ті табуым үшін 70-тен 50-ді азайтамыз 20. X-іміз мұнда 20-ға тең. Енді X-тің орнына 20-ны қойып, теңдеуімізді жазамыз. 50 қосу 20 тең 70. 70 тең 70. Келесі теңдеуіміз 50 азайту A тең 30. Мұнда A-ны табуым үшін 50-ден 30-ды азайтамыз 20. A мұнда 20-ға тең. Енді A-ның орнына 20-ны қойып, теңдеуімізді жазамыз. 50 азайту 20 тең 30. 30 тең 30. Екінші есептің жалғасы A қосу 20 тең 80. A-ны табуым үшін 80-нен 20-ны азайтамыз. 80-нен 20-ны азайтатын болсақ 60. A мұнда 60-қа тең. Енді A-ның орнына 60-ты қойып, теңдеуімізді жазамыз. 60 қосу 20 тең 80. 80 тең 80. Келесі теңдеуіміз A азайту 70 тең 20. A-ны табуым үшін 70-ті 20-ға қосамыз 90. A мұнда 90-ға тең. Енді A-ның орнына 90-ды қойып, теңдеуімізді жазамыз. 90 азайту 70 тең 20. 20 тең 20. Нөмірі үшінші есеп. Есептерді оқы. Есептерді толықтырып, оларды шығар. А нұсқасы үстелде 7 кесе бар, олардың 4-еуі жасыл түсті. Қалғандары қызыл. Есепті шығаратын болсақ, балалар А нұсқасы бойынша жасыл 4 кесе, қызыл бізде белгісіз болып тұр, балалар. Ал барлығы 7 кесе екен. Шешуінде біз қызыл кеселерді табуым үшін 7-ден 4-ті азайтамыз 3. Жауабы үстелде 3 қызыл кесе бар. Ә нұсқасы бойынша үстелде, яғни белгісіз кесе бар. Тағы белгісіз кесе қойылды, үстелде барлығы неше кесе болды. Мұнда балалар үстелде жасыл кесе және қызыл кеселер тұр екен, иә? Болды 6 кесе, қойылды 3 кесе десек болады, балалар. Бізге енді барлығын табуымыз керек екен. Ол үшін біз шешуінде 6-ны 3-ке қосамыз 9. Жауабы үстелде барлығы 9 кесе болды.
Нөмірі 4-ші есеп салыстыр. 20 қосу 30 кем 60-тан. 20-ны 30-ға қосатын болсақ 50, сонда 50 кем 60-тан екен. Келесі 70 артық 90 азайту 30-дан. 90-нан 30 азайтатын болсақ 60, сонда 70 60-тан артық болып тұр. Келесі 100 артық 80 қосу 10-нан. 80-ге 10-ды қосатын болсақ 90, сонда 100 90-нан артық. Келесі 100 азайту 60 кем 50-ден. 100-ден 60-ты азайтатын болсақ 40, 40 50-ден кем екен. Келесі 30 қосу 20 артық 60 азайту 20-дан. Себебі 30-ды 20-ға қосатын болсақ 50, 60-тан 20-ны азайтатын болсақ 40, сонда 50 40-тан артық екен. 50 қосу 10 тең 100 азайту 40. Сонда балалар 50-ден 10-ды азайтатын 50-ге 10-ды қосатын болсақ 60, 100-ден 40-ды азайтатын болсақ 60, сонда 60 тең 60-қа. Нөмірі 5-ші есеп өрнектер құрып, олардың мәнін тап. Мұнда балалар біз өрнек құрастыратын болсақ, 10 қосу 20 тең 30-ға, 50 азайту 40 тең 10-ға, 10 қосу 30 тең 40-қа, 30 азайту 20 тең 10-ға, 50 азайту 30 тең 20-ға. Келесі екінші сурет бойынша 100 азайту 30 тең 70-ге, 10 қосу 90 тең 100-ге, 100 азайту 10 тең 90-ға, 70 қосу 30 тең 100-ге, 100 азайту 70 тең 30-ға. Осымен балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше.